Баламның қанын мойына жүктегендер жүз тиет өлесін. Осылай деп құзырлы орындарды сотқа берген Шынар Бейсенбаеваның бүгін талап арызы қаралды. Өткен 2012 жылғы Алматы маңында лаңкестікке қарсы жүргізілген операцияның кезінде жәбірленушінің 10 жасар ұлы оққа ұшқан болатын. Алайда бүгін Алмалы ауданының нөмір 2 сотында қаралған отырыста жауап берушілер бұл атысқа қатысымыз жоқ деп мәлімдеді. Диаспора ақындар қатады. Өрімдей жастың өтемақысын даулап, құзырлы орындарды сотқа сүйреген Шынар Бейсенбаеваның арызы бүгін алғаш рет сотта қаралды. Алайда әубастанақ, жауап берушілер жауапкершіліктен жалтарып, бастарын алаға шуда. Себебі Бағанашыл кентінде болған арнай операцияға қалалық ішкі істер департаменті мен Ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің сарбаздары қатысқан жоқ дейді. Өйткені ол Алматы облысының аумағына жатады екен. Сондықтан судьядан жауапкершіліктен босатуды сұрап, талап арыз түсірді. Бірақ құзырлы орын өкілдері бұл ұстанымдарын бұқар алдында айтудан жасқанса керек. Тілшілердің сұрағынан тым тырақай қаша жөнелді. Шынар Бейсенбаева оққа ұшқан ұлының өтеуі деп құзырлы орындардан 20 миллион теңге талап етуде. Бұл қаржыда аспаннан алынған жоқ дейді келіншек. Себебі шариғат талаптарына сай өлген адамның құны 100 түйеге бағаланады екен. Сондықтан бейкүнә балаларды қырып салғандар қолымен істегенді мойнымен көтерсін дейді. Баламның өліміне қатысты ДВД да КМБ да қатысты. Оған дәлелдер бар. Даже телеарналарда көрсетті ғой спецоперацияның қалай болып жатқандығы, оған кім қандай спец службаның қатысқандығы бәрі көрінді. Бүгінгі жаңағы келген адамдардың сөзіне ешқандай да қанағаттанбаймын. Олар бастарын алып қашып тұр. Естеріңізге салайық, 2012 жылы Бағанашыл елді мекенінде болған арнай операция кезінде 13 адам оққа ұшқан болатын. Олар іле Алатау ұлттық паркінде қанығырын жасады деп айыпталып, арнай жасақ сарбаздарының көмегімен жойылған. Қаза тапқандардың қатарында Шынар Бейсенбаеваның 10 жасар ұлы да болған. Ал оның әкесі Саян Хайыров аталмыш лаңкестік топтың мүшесі болған деген айыппен жақында 11 жылға сотталып кеткен. Келесі сот отырысы 21 қаңтарға белгіленді. Себебі судья арнай операцияға кімдердің қатысқанын анықтау үшін қалалық прокуратураға хат жолдапты. Ал оған әзірге жауап келмеген. Сондықтан Шынар Бейсенбаеваның 100 түйені кімнен даулайтыны алдағы уақыттарда белгілі болмақ. Диас Нұрақын, Шухрат Акчурин, Мәди Оразалиев, 7 арна, Алматыдан.